Банкке барып депозит ашыңыз. Баспаналы болуды армандап жүрген жандарға мамырда тағы бір жаңа мүмкіндік берілмек. Басталмай жатып бітіп қалатын ипотекалық жобалардан көңілі қайтқан жұрт енді Наурыз бағдарламасымен бағын сынауға болады. Үйден үміткерлерге қойылған талаптар қандай? Санат Нұрбай айтып береді. С 1 марта начата реализация. Биыл 1 наурыздан бастап, іске қосылған отау ипотекалық бағдарламасы ел ішінде үлкен сұранысқа ие болып отыр. Бұған қоса ауыл және аудан орталығының тұрғындарына арналған жаңа тұрғын үй бағдарламасын қолға алу керек. Бұл ретте әлеуметтік тұрғыда осал топтағы жандар үшін несие өсімі 7%-дан аспауы қажет. Сонымен қатар сатып алу құқығымен жалға берілетін баспана санын бірнеше есе көбейтуді үкіметке тапсырамын. Президент ұлттық құрылтайда үйсіздерді пәтерлетіңдерді пәрмен берген болатын. Осыдан кейін үйлі боп қаламыз ба деп үміттенгендердің қатары көбейді. Бірақ басталмай жатып бітіп қалатын бағдарламалардан халықтың көңілі әбден қалған. Наурыз ипотекасы осы олқылықтардың орнын толтыратын сияқты. Бұл жерде жаңа мысалы 7-25-те бір мезетте бәрі кім бірінші берді сол өтеді деген шарт болды ғой. Сондықтан жаңа сервер отырып қалды, анау болды, мынау болды. Халықтың ішінде көпшілігі наразылығын туғызды. Сондықтан соны қайталмас үшін бұл жерде өтінім қабылдауға 2 ай мерзім беріліп тұр. Яғни бұйырса сол 1 мамырдан бастау алса 30 маусымға дейін 2 ай бойы өтінім қабылдау жүргізіледі. Яғни сіз 1 мамырда бердіңіз ба, 30 маусымда бердіңіз бе, ол ешқандай рөл ойнамайды. Тізімнен өткен жағдайда үйді өзіңіз таңдайсыз. Баспана маркет порталында құрылыс компаниялар ұсынған барлық пәтерлер самсап тұрады. Алып сатарлар бағаны аспандатып жібере алмайды. Тікелей компаниядан аласыз. Әлеуметтік осал топтарға 7, қалғандарына 9%-мен 19 жылға беріледі. Алматы мен Астанада шекті баға 30 миллионға дейін болса, қалған қалаларда 18 миллион болып бекітілген. Негізгі оператор Отбасы банк, ал қаржыны бөлетін құрылыс министрлігі. Мемлекет Отбасы банкпен бірлесе отырып, 1 мамырдан бастап жаңа ипотеканы ашуды жоспарлануда. Оның негізінде 300 миллиард теңге оператор Отбасы банк ол нарықтағы қаражатты тартады, мемлекет оны субсидиялайды. Жалпы 1 жылы 300 миллиард жоспарлануда, ары қарай 200 миллиард теңге. Ипотекадан жаңашылдық іздеудің қажеті жоқ. Бұл кәдімгі несие, кредиттік тарих, ай сайынғы табыс бәрі есептеледі. Жетпей қалған жағдайда қосымша адам тартуға болады. 18 бен 63 жас аралығындағы кез келген азамат қатыса алады. Қазірден бастап депозит ашып, ішіне бар болғаны миллион теңге салып бағыңызды сынайсыз. Ерекшелігі сол, биыл өтпей қалсаңыз келер жылы да қатысуға болады. Бірақ мына мәселені ескеріңіз. Оның өзінің атында, жұбайының атында, және бірге тұратын балдардың атында, яғни жылжымайтын мүлік болмау керек. Пәтер, үй деген нәрсе болмау керек. Енді бүгінгі таңда жерде болмау керек, бүгінгі таңдағы редакция. Себебі сіз жаңағыдай атында жылжымайтын мүлік жоқ деген анықтаманы алғанда бар деп шығады. Ол жерде жазылмайды. Пәтер, не деп өкінішке орай ол мәселе бар. Енді бұл болашақтың еншісінде, бұл қазіргі таңда талқыланып жатыр. Себебі жер бар адам үй жоқ қой. Айтпақшы, осы бағдарламаға қатысу үшін басыңызда баспана бола тұра жұбайыңызбен ажырасудың қажеті жоқ. Қатаң тексеріледі. Сондай ақ банкке барып кезекке тұрудың да қажеті жоқ. Жеке кабинетіңіз арқылы онлайн тапсырасыз. Ал тізім 2 айдан кейін Отбасы банктің сайтында ашық жарияланады. Санат Нұрбай, Әли Мұхтаров, Еуразия 1 арнасы.